Европада бас ауру арқаның құрысуы, қан қысымның тұрақсыздығымен остеохондрозды емдейтін әдіс табылды. Зерттеу нәтижесіне сүйенсек, бұл аурулар ауыз омыртқаның орнынан жылжып кеткеннен туындайды екен. Санкт-Петербург дәрігерлері осы аурулардың емін тапты. Қазір білікті мамандар облыс орталығында. Зертіне шипа іздегендерге қабылдау жүргізіп жатыр. Толығырақ келесі бейнесюжетте. Бірінші мойын омыртқасының орнынан жылжып кетуі адам ағзасындағы көптеген қолайсыздық тудырады. Атап айтқанда қан айналым жүйесі бұзылып, жүйке жүйесі сақымдалады. Осыдан жүйе бас айналып, арқаңыз құрсып, буыныңыз ауырады. Санкт-Петербург дәрігерлері мұндай жағдайда қалай көмектесуге болатынын тапты. Біз қолданатын швейцариялық әдіс арқылы ауруды тез жаза аласыз. Бұлшықет жеңілденіп, буынның ауырғаны қояды. Атлант қалпына келтіру бағдарламасы емделушілерді емдеп қана қоймай, өмір сүру салтын жөндейді. Санкт-Петербордағы Атлант медициналық орталығының дәрігерлері ерекше әдіспен емдейді. Яғни бастың қатты ауруы, арқа мен мойындағы ауырсынулар, буын және қолдың үйіп қалуы, ұйқысыздық пен омыртқа жотасының бұзылуын емдеуде швейцариялық тәсілді қолданады. Осылайша пациенттер созылмалы дерттен құтылып, денсаулығын қайта қалпына келтіре алады. Арқам ауыратын еді, сол арқам ауырған кетті. Баламды әкелдім, тамыр тартқан еді аяғыма. Сол екі процедура тоже өтті, содан кейін аяғым жақсы болып кетті. Врачтарға рахмет айтам, жақсы болып кеткеніне. Тағы осына келе берсін, Маңғыстаудан адамдарын емдей берсін. Білікті мамандардың Қазақстанға келуі бірінші рет емес. Дәрігерлердің еміне еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін келеді. Себебі швейцариялық әдіспен емдеу жасталғамайды. Ақтаудағы дәрігерлер 26-шы шағын аудандағы денсаулық медициналық орталығында қабылдайды. Қабылдау уақыты 18 желтоқсанға дейін жүргізіледі. 8-776-017-36-44 нөмірі арқылы тіркеле аласыз. Айман Нұрмағамбет, Айгерім Иманбаева, Айна Ақпарат.